Тақырып жалғастырайық. Қостанайлық инженерлер жылу жүйесін тәулік мезгілі апта күндеріне қарай реттеп отыратын жаңа құрылғы құрастырып шығарды. Автоматтандырылған қондырғы жылу энергиясын 20-30%-ға дейін үнемдейді. Енді мамандар оны ұялы байланыс желісі интернет арқылы басқару жүйесін іске қоспақ. Коммуналдық саладағы тың технологиялар туралы тілшіміз Мағауия Қалиев әңгімелейді. Устройство видит, что перегрев происходит, и поэтому оно открыло клапан и возвращает часть тепла назад. Қостанайлық инженерлер құрастырған жылу үнемдегіш құрылғы бірден өз тұтынушыларын тапты. Мы установили теплосберегающее устройство. Біз бұл құрылғыны үш ай бұрын барлық оқу корпустарына, жатақханаларға орнаттық. Осы аралықта біз жылуға кететін шығынды 20%-ға үнемдедік. Ақшаға шаққанда бұл 2 миллион теңге. Порядка 2 миллионов теңге. Құрылғының бас ерекшелігі электромагнитті қақпашасы ауа райына байланысты жылу температурасын өзі реттеп отырады. Алдын ала енгізілген бағдарламаға сәйкес жұмыс істейді. Полностью в автоматическом режиме. Автоматты түрде белгіленген нақты уақытында тиісті температураны беріп отырады. Одан еш ауытқымайды. Түнгі режимнен күндізгіге, аптаның демалыс күндеріне өздігінен қосылады. Конкретно время перехода на ночной. Мамандар мұнымен шектеліп қалмақ емес. Енді олар жылу жүйесінің жұмысы туралы SMS хабарлама алып тұру және ұялы байланыс интернет арқылы оны алыстан реттеп отыру технологиясын енгізбек. Это позволит избежать аварийных ситуаций. Бұл ең алдымен апатты жағдайлардың алдын алуға үлкен сеп, және шығын мөлшерін сырттан бақылау үшін тиімді. Жылу үнемдегіш құрылғысының GCM модулі шамамен 2-3 айда дайын болады. Мұндай құрылғының шетелдік үлгілері де бар, бірақ олар көлемі жағынан үлкен және бағасы да шамамен 5 есе қымбат. Мағауия Қалиев, Сергей Трахтенберг, қорытынды жаңалықтар, Қостанай.